2015 жыл Қазақстан халқы ассамблеясы жылы болып жарияланды. Мұны президент Нұрсұлтан Назарбаев бүгін ассамблеяның 21-ші сессиясында мәлімдеді. Қазақстан 2050 стратегиясы бейбітшілік, руханият және келісім мәдениеті. Бүгінгі сессияның атауы осындай. Мемлекет басшысы тіл, дін мәселелеріне, ұлтаралық, жұртаралық қарым-қатынастарға қатысты пікір пайымдарын айтты. Бірлік пен татулық және еңбекке деген құлшыныс болмаған жерде біз өспейміз де өнбейміз. Президент осыны меңзеді. Бейбітшілік және келісім сарайында өткен келісті жиыннан Еркін Таңатханұлы. Жеті жүк, бес шындық. Президент Нұрсұлтан Назарбаев бүгін осыны айтты. Алдымен кіріспе, кейін жіктейміз. Ұлы жамбыл ақынның жігерлі болса ер болар, бірлікті болса ел болар деген сөзі бар. Бүгінгі сессияның өзегі бейбітшілік, руханият және келісім мәдениеті біздің осындай бірлікті ел болмысымыздың кепілі. Бізге ортақ бір мақсат, ортақ отанымыздың көркеюі, деді президент. Енді жетіні жіктейік. Тұрақтылық пен келісім әкімдердің күнделікті ұраны, жұмысы, міндеті. Бұл екі ұғымға сынақ ағып, сызат түсіретін кез келген оқиға, мәселе, бастама түбегейлі де түбірлі түрде жойылады. Тіліне, дініне, ұлтына, әлеуметтік санатына қарап кемсітуге жол жоқ мүлде. Бұны бір деп қойыңыз. Екінші, экономикалық өсімге кім-кімде жауапты. Кез келген салада тағы да түрі мен тіліне қарамай білікті маман жұмыс істей алады. Тіл, мемлекеттің тілі, қазақтың тілі, орыс тілі, ресми тіл. Өзге ұлыстардың да тіліне, дәстүр салтына қатысты түртпектеуге жол жоқ. Төртінші, дін. Ислам діні әу баста жаратушыдан біздің ата бабаларымызға қалай түссе, бүгінгі Қазақстанға дейін дәл солай жетуін тарихтың өзі қамтамасыз етті. Қасиетті Қазақ жерінде әсіре діншілдер ешқашан болмаған. Қазақ халқының рухани болмысы әрдайым гуманизммен және ішкі тұтастығымен ерекшеленген. Ата бабалардан мирас болған осыны ұлы қасиеттен айырылуға бүгінгі буынның ешбір хақысы жоқ. Сондықтан мен қазақ зиялыларын, рухани жетекшілерін, барлық жеке әрбір қазақты ұлы ұстаздардың ұлағатын ұмытпауға шақырамын. Бесінші, еңбек, еңбек бәрін жеңбек. Еңбек, жауапкершілік, тәртіп. Бізді озық 30-дың санатына жетелейді, деді президент. Алтыншы, мәдениет. Мәдениет те жаһанданды қазір. Дегенмен барлық ұлыстардың мәдениеті өз ерекшелігіне сай дамып келеді. Кедергі жоқ. Седьмое. Ассамблея народа Казахстана – это фундамент. Жетінші, Қазақстан халқы ассамблеясы бұл бейбітшілік мәдениеті мен келісімнің іргетасы. Ассамблея бұл барлық азаматтардың қалауы ескерілетін жалпы халықтық сипаттағы инновациялық модель. Біздің жас демократиямыздың сәтті құралы. Елімізде 820 этномәдени бірлестік бар. Олардың аясында 3 миллион адам шоғырланған. Мәжілісте 21 депутат ассамблеядан. Былтыр бұл институт 10 мыңнан аса шара ұйымдастырған. Оған 3,5 миллион адам жұмылдырылған. Жетеуді осылай жіктедік. Бұл жетеуді сақтау, қорғау, бекіту бүгінгі буынның міндеті. Енді 5 шындық. Президент алдымен Украинадағы ахуалға тоқталды. Біз қазақстандықтар Украин халқы үшін алаңдаймыз. Украин қоғамында тезірек бірлік пен тұрақтылық орнайды деп бауырластық үмітімізді білдіреміз. Біз Украин халқы сырттан ешкімнің араласуынсыз өз ішкі мәселесін өздері реттеуі тиіс екеніне сенімдіміз. Барлық мәселелер бейбіт келіссөздер арқылы реттелетініне де сенімдіміз. Украина дағдарысы біздің әрқайсымызға ой салуы керек, деді президент. Деді де 21-ші ғасыр таңған 5 ақиқатты айтты. Бірінші, тұрақты экономика, тұрақты қоғам мен тұрақты өмір айғағы. Екінші, тәуелсіздік. Елдің конституциясы мен заңдарын сол мемлекет азаматтары сақтағанда ғана даусыз. Үшінші, этносаралық қарым-қатынас, азаматтық теңдік мәселелері, тіл саясат секілді тым әсерлі мәселелер саяси ойындардың тақырыбына айналмауы тиіс, деді мемлекеттің басшысы. Расында адамның ұлты, тілі, діні ең жұқа жер екенін есті жан түсінеді. Это опасно для государства, для народа, для каждого. Бұл мемлекет үшін қауіпті, халық үшін, адам үшін де қауіпті. Сондықтан барлығымыз түсінетін бір мәселе шовинизм мен ұлтшылдық, түбі әсіре ұлтшылдық. Олардың арасын тым жұқа жіп бөліп тұр. Аттап өту өте оңай. Сондықтан мен осыны ылғи айтып естеріңізге саламын.
Президент бұл ретте күніге шағана күркіреп күндей өтті ғой соғыс деп қасым жырлаған зұлматты еске салды. Миллиондар қырылған майдан әр буынға сабақ болуы тиіс. Төртінші, біз күнде айтып жүрген интеграциялық процестер. Жаһанда 300-ге тарта интеграциялық құрылымдар бар. Қазақстан, Беларусь, Ресей үштігінің одағы да сондай бірліктердің бірі болмақ. Томаға тұйық отырған ел өспейді де өнбейді. Бұл да осы ғасырдың шындығы екен. Ең дамыған елдердің барлығы бүгінгі биіктерге интеграция арқылы жетіп отыр. Бүкіл адамзат глобализация жолымен дамып жатыр. Оған қарсы тұру емес, оның ішіне енуіміз керек. Етек жеңді қымтап, есік терезені тарс жауып, отыру дамуды тежейді, әлем көшінің соңына қалдырады. Біз дамыған елдердің шаңын жұтуға емес, көшінің бастауға ұмтылған елміз. Бай баламға салып, балақтан тартпай, байыппен ойлап, байсалды әрекет етсек жарасады бүгін. Интеграция ел тәуелсіздігіне ешбір қауіп төндірмейді. Керісінше нығайта түседі. Бесінші, қысқа күнде 40 құбылған жаһанның беті жаман. Халықаралық қатынастар дағдарды. Ядролық державалар бір-біріне қоқан-лоқы жасауға айналды. Бұндай қылықтар соңғы 20 жылдан аса жүргізілген жойқын қаруды таратпау жөніндегі келіссөздерді қағаз бетіндегі қаңқа қылып тастауы бек мүмкін. Міне осындай кезеңде бірлік, ынтымақ, қатулық керек. Жаңа ғасырдың бес шындығы осы. Еркін Таңатқанұлы, Айқын Бекетаев, Дархан Әлібек, Замир Убайдаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.